Бейнебаянды бастамас бұрын айта кетейін. Каналға аз ғана адам жетпей тұр. Подписка басып кетсеңіздер, разы боламын. Бұл оқиға шын өмірден алынған. Жүрегіңізді тебірентетін, ойландыратын шынайы әңгімелерді осы видеодан тамашалаңыз. 1963 жыл. Күздің соңғы айы еді. Аспанды қалың сұр бұлт басып, таңертеңнен бері ұсақ жаңбыр сіркіреп тұрған. Ауылдың шетінде орналасқан үлкен ақ үйдің алды адамға лық толы болатын. Бірі мал сойып жүр, бірі қазан көтеріп жатыр. Енді бірі келген қонақтарды қарсы алып әлек. Ал сол үйдің төргі бөлмесінде 18 жасар Гүлнар үнсіз отыр еді. Басында ақ жаулық, үстінде қызыл қамзол. Қыздардың бәрі мәз болып күліп жүргенмен, оның жүрегі әлденеден қобалжып тұрды. Бүгін ол керін болып түседі. Бүгіннен бастап өз үйі емес, өзге үйдің адамына айналады. Қорқып отырсың ба? Деді қасындағы жеңгесі. Гүлнар жымиып: аздап. Барлығы солай болады. 1-2 айдан кейін үйреніп кетесің. Гүлнар үндемеді. Үйрену. Осы сөзді бүгін таңнан бері қанша рет естігенін өзі де білмейді. Бірақ адам бөтентен өмірге шынымен үйрене ала ма? Сырттан дауыстар шығып жатты. Келін дайын ба? Дайын. Онда шығарыңдар. Жүрегі тарсылдап кетті. Ол орнынан баяу көтерілді. Сол сәтте анасы келіп құшағына басты. Бақытты бол, қызым. Гүлнардың көзіне жас келді. Апа, жылама. Барған жерінде бағың ашылсын. Анасының дауысы дірілдеп шықты. Гүлнар осы сәтте бәрінің өзгеретінін түсінді. Бала күн, мектеп, достар, туған үй, барлығы артта қалмақ. Түс ауа той аяқталды. Қалыңдықты жаңа үйіне алып келді. Үй үлкен еді. 4 бөлме, кең аула, мал қорасы бөлек. Шаруашылықтарда мығым көрінді. Бірақ Гүлнардың назарын бәрінен бұрын бір адам аударды. Ол қайын атасы Нұрғали болатын. 60-та алқымдаған, еңселі, қабағы қату кісі. Ауылдың бәрі одан именетін. Тіпті өз балаларының өзі дауысын көтеріп сөйлей алмайтын. Нұрғали келінге ұзақ қарады. Содан кейін: басынды төмен сау. Гүлнар дереу басын иді. Жақсы. Осы 2 сөз ғана. Бірақ әлгі сөзден кейін айналадағы жұрттың бәрі тынышталып қалғандай болды. Гүлнардың өзі де әлденеден қысылып кетті. Кешке қонақтар тарай бастады. Үй іші біртіндеп босап қалды. Гүлнар алғаш рет жаңа бөлмесіне кірді. Күйеуі Еркін күліп отыр екен. Қорқып қалдың ба? Аздап. Әкем сондай. Маған қатты қарап кетті. Еркін күрсінді. Оның мінезі сол. Сен де қорқасың ба? Еркін біраз үнсіз қалды. Әкемнен бәріміз қорқамыз. Бұл сөз Гүлнарға ұнамады, бірақ ештеңе демеді. Келесі күні таңғы 4-те есік тарсылдап кетті. Гүлнар селк етіп оянды. Сырттан қайын атасының дауысы естілді. Келін! Я? Ұйықтап жататын уақыт емес. Гүлнар асығыс киіне бастады. Сағатқа қарады. 4-тен жаңа асқан екен. Осынша ерте ме? Деді таңырқап. Еркін жай ғана. Тұр, әкем ұнатпайды. Гүлнар сыртқа шықты. Аула қараңғы, суық. Жаңбыр иісі аңқып тұр. Нұрғали қора жақта тұр екен. Бұдан бұлай осы уақытта тұрасың. Жақсы. Үйдің тірлігі сенің мойнында. Түсіндім. Бұл үйде жалқаулық болмайды. Иә. Нұрғали тағы біраз қарап тұрды. Сосын артына бұрылып кетіп қалды. Гүлнар оның көзқарасынан бір түрлі суықтық сезді. Күндер өте бастады. 1 апта, 2 апта, 1 ай. Гүлнар таңғы 4-те тұрады. Су тасиды, нан жабады, сиыр сауады, тамақ әзірлейді, кір жуады. Кешке дейін тыным таппайды. Бірақ қайнатасының аузынан бір ретте мақтау естімеді. Керісінше: керіс қимылда, ұқыпсызсың, қайта істе. Осындай сөздер ғана. Кейде Гүлнар жастарына бетін басып жылайтын, бірақ ешкімге білдірмейтін. Бір күні кешке ол ауылда кір жайып жүрген. Сол кезде көрші кемпір келді. Қызым, қалайсың? Жақсы. Нұрғали қиын адам ғой. Гүлнар үндемеді. Біз де білеміз бәрін. Жаман кісі ме? Кемпір жымиып қойды. Жоқ, бірақ қатал. Неге? Өмірі солай өткен. Гүлнар ойланып қалды. Мүмкін шынымен солай шығар. Бірақ қаталдықтың да шегі болуы керек емес пе? Арада тағы бірнеше ай өтті. Қыс түсті, қар қалың жауды. Бір күні ауылға Гүлнардың әкесі келді. Қызын сағынып келген. Гүлнар қатты қуанды.
әкесіне шай құйып беріп отырды. Әкесі қызына қарап, жүдеп кетіпсің ғой. Жоқ, әке. Шаршайсың ба? Жоқ. Өтірік айтты. Өйткені әкесін уайымдатқысы келмеді. Сол кезде төр жақта отырған Нұрғали сөзге араласты. Келіннің жұмысы көп болады. Әрине, деді әкесі. Еңбек адамды тәрбиелейді. Дұрыс айтасыз. Әңгіме осымен аяқталды. Бірақ Гүлнар әлгі сөздің астарында бұйрық жатқанын сезді. Кешке әкесі қайтар алдында қызымен оңаша қалды. Қызым, шынында айтшы. Не туралы? Бақыттысың ба? Гүлнар жауап бере алмады. Өйткені өзі де білмейтін. Ол күйеуін жақсы көретін, бірақ бұл үйден қорқатын. Әсіресе қайынатасынан. Бәрі жақсы, әке. Рас па? Иә. Әкесі сенбегендей ұзақ қарады, бірақ ештеңе демеді. Сол түні күтпеген жағдай болды. Гүлнар ас үйде ертеңгі қамырға ұн дайындап жүрген. Кенет үлкен бөлмеден дауыс шықты. Нұрғали мен Еркін қатты сөзге келіп қалған екен. Гүлнар байқатпай тыңдап қалды. Мен енді бала емеспін, деді Еркін. Сен не айтсам соны істейсің. Өз өмірім бар. Әлі бұл үйде мен шешемін. Үй іші үнсіз қалып кетті. Гүлнардың жүрегі дүрсілдей бастады. Ол алғаш рет Еркіннің де әкесінен қорқып өмір сүріп жүргенін түсінді. Бірнеше минуттан кейін Еркін бөлмеге кірді. Қабағы тіксиген. Не болды? Деді Гүлнар. Еркін жауап бермеді. Тек бір ауыз сөз айтты. Әкемнің айтқаннан шықпағаны дұрыс. Сол сөзден кейін Гүлнардың бойын белгісіз қорқыныш биледі. Ол әлі білмейтін. Бұл үйдегі ең ауыр күндер әлі алда екен. 7 жыл өте шықты. Гүлнар 25-ке толған еді. Баяғы 18-дегі яң қыздан ізде қалмаған. 2 баланың анасы болды. Үлкен ұлы Дәурен 6 жаста, қызы Марал 4 жаста еді. Өмір сырт көзге тыныш көрінетін. Бірақ Гүлнар үшін бәрі бұрынғыша болатын. Таңғы 4-те тұру, үйдің бар шаруасын атқару, қайынатасының қабағына қарау. Сол тәртіп 7 жыл бойы өзгермеді. Тек бір нәрсе өзгерді. Ол Еркін. Бұрын әкесінің алдында үндемейтін жігіт, соңғы жылдары жиі қарсы сөйлейтін болған. Өз алдымызға үй салайық, дейтін кейде. Балаларды өзіміз тәрбиелейік, бөлек шықсақ қайтеді. Бірақ мұндай әңгіме шыққан сайын Нұрғали ашуланатын. Мен өлмей жатып ешқайда кетпейсіңдер. Әке, әңгіме бітті. Сөйтіп бәрі қайта тынышталып қалатын. Күздің суық күні еді. Еркін аудан орталығына жұмысымен кететін болды. Таңертең асығыс жиналды. Гүлнар оған ыстық шай құйып берді. Ерте қайтшы. Қайтамын. Балалар да күтіп қалады. Еркін күліп. Кешке тәтті алып келемін. Дәурен қуанып кетті. Маған машина алып келесің бе? Әкелемін. Маған қуыршақ ше, деді Марал. Саған да аламын. Балалар мәз болды. Еркін сыртқа шықты. Біраздан кейін қайта кірді. Бірдеген ұмытып кеттім бе деп ойладың. Сосын әйеліне қарап күлімсіреді. Өзіңді ұмытып кетіппін. Гүлнар күліп жіберді. Қойшы. Кешке кездесеміз. Бұл олардың соңғы сөйлесу екенін ешқайсысы білмеген еді. Күн еңкейіп кетті. Кеш болды. Еркіннен хабар жоқ. Гүлнар бірнеше рет жолға қарап шықты. Сырт қараңғылана бастады. Сол кезде аулаға бір көлік кіріп келді. Бейтаныс 2 адам түсті. Олардың жүзінен ақ бір сұмдық болғанын аңғаруға болатын. Нұрғали сыртқа шықты. Не болды? Ер адамдар үнсіз қалды. Сосын біреуі ауыр күрсініп, Нұрғали аға. Айт. Еркін жол апатына түсті. Гүлнар тұрған жерінде қатып қалды. Не болды оған? Ешкім жауап бермеді. Айтыңдар. Кешіріңіз. Гүлнардың құлағы шыңылдап кетті. Айналдағы дыбыстың бәрі жоғалғандай болды. Тек бір сөз ғана санасында жан қақтырды. Кешіріңіз. Ертеңіне ауыл қара жамылды. Үйдің іші адамға толды. Әйелдер жылап отыр. Ер адамдар үнсіз. Гүлнар бәрін түсінгендей де, түсінбегендей де күйдеді. Табыттың жанында отырған сайын жүрегі жыртылып кетердей болатын. Кеше ғана сөйлескен адам бүгін жоқ. Кеше ғана күліп кеткен адам бүгін үнсіз жатыр. Оған сену мүмкін емес еді. Дәурен болса ештеңе түсінбей жүрді. Әкем қашан тұрады? Бұл сұрақты қайта-қайта қоя берді. Ешкім жауап бере алмады. Ал кішкентай Марал анасының көз жасын сүртіп, жыламаш мама, деген сайын үйдегілердің бәрі еңіреп кететін. 40-нан кейін адамдар азая бастады. Үй бұрынғыдай тыныш қалды. Бірақ енді бұл тыныштық кек қорқыныш деді. Гүлнар түнде ұйықтай алмайтын. Балаларын құшақтап алып жылайтын.
Бір күні кешке туған әкесі келді. Жүзінен шешім қабылдап келгені көрініп тұрды. Шай үстінде біраз отырды. Сосын Нұрғалиға қарап: «Қызыңды алып кетейін деп едің». Үй іші тып-тыныш болып қалды. Гүлнар жүрегінің дүрсілін естіп отырды. Нұрғали баяу ғана басын көтерді. «Қайда?» «Өз үйіне». «Неге?» «Жас қой әлі». «Сосын?» «Балалармен бірге тұрсын. Ол осы үйде тұрады». «Бірақ...» «Бұл әңгімені қозғамаңыз». Гүлнардың әкесі ашуланып кетті. «Нұрғали, сен түсінбей отырсың». «Мен бәрін түсініп отырмын. Қызымның өмірі алда. Оның орны осы үй. Ол тұтқын емес». Нұрғали үстелді жұдырығымен бір ұрды. «Ол осы әулеттің келіні». Үй ішін үнсіздік басты. Гүлнардың әкесі орнынан тұрды. «Қызым, жинал». Гүлнар орнынан қозғала алмады. Нұрғали суық дауыспен: «Бір қадамда шықпайды». «Неге?» «Мен айттым». «Сен кімсің сонша?» «Мен осы үйдің иесімін». Екі қария бір-біріне қадалып қарап қалды. Гүлнардың жүрегі жарылардай болды. Ол дәл осы сәтте өз тағдырының шешіліп жатқанын сезді. Ақыры әкесі қызына қарады. «Өзің айт, қызым». Жүрегі аузына тығылды. Барғысы келді. Қатты барғысы келді. Анасының қасына, өз үйіне, бірақ екі баласына қарады. Олардың үйренген ортасына қарады. Сосын баяу ғана: «Қалам», деді. Әкесі үнсіз қалды. Көзінен жас шырып кеткен еді. Сол түні әкесі жалғыз кетіп қалды. Гүлнар терезеден ұзақ қарап тұрды. Әкесі қараңғылыққа сіңіп кеткенше көз алмай тұрды. Кенет артынан Нұрғалиның дауысы шықты. «Дұрыс шешім қабылдадың». Гүлнар бұрылмады. «Мен шешім қабылдаған жоқпын». «Қабылдадың». «Жоқ». «Онда неге қалдың?» Гүлнар алғаш рет қайынатасына тіке қарады. «Өйткені балаларым бар». Нұрғали үндемеді. Біраздан кейін ғана: «Бір күні түсінесің», деді. «Нені?» «Неге сені жібермегенімді». Гүлнар жауап күтті, бірақ Нұрғали артына бұрылып кетіп қалды. Сол түні Гүлнар ұзақ жылайды. Өмірінің ең ауыр шешімі қабылданған еді. Ол әлі білмейтін. Бұл үйде тағы да ондаған жыл өткізетінін. Ал бірнеше жылдан кейін оның өміріне өткеннен бір адам қайта оралатынын. Еркіннің қазасынан кейін 5 жыл өтті. Уақыт бәрін емдейді дейді. Бірақ Гүлнар уақыттың кей жараны тек тереңдете түсетінін түсінді. Ол енді 30 жаста еді. Ұлы Дәурен 11-ге келді. Қызы Марал 9 жаста. Балалар өсіп келе жатты. Ал Гүлнардың өмірі өзгермеді. Таңғы 4-те тұрады. Үйдің тірлігі, қораның жұмысы, қайын атасының күтімі. Күндер бір-біріне ұқсап өте берді. Кейде ол айнаға қарап отырып өзінен шошитын. Жас келіннің орнына шаршаған әйел қарап тұратын. Бір күні ауылға жаңа агроном келді деген хабар тарады. Ауданнан келген маман екен. Ауыл адамдар оны мақтап жатты. Өте білімді жігіт көрінеді. Қалада жұмыс істеген екен. Біздің ауылға көп пайдасы тиеді. Гүлнар бұл әңгімеге мән берген жоқ. Оған бәрібір болатын. Бірақ 3 күннен кейін күтпеген жағдай болды. Ол дүкеннен шығып келе жатқанда артынан бір дауыс естілді. «Гүлнар». Ол тоқтап қалды. Бұл дауысты ұмыту мүмкін емес еді. Жай ғана жүрегі таныды. Баяу бұрылды. Қарсы алдында тұрған адамды көргенде тынысы тарылып кетті. Ермек. Екеуі бірнеше секунд үнсіз қарап тұрды. Қайта оралғандай болды. Ермек. Гүлнардың алғашқы махаббаты. Мектепте бірге оқыған, бірін-бірі жақсы көрген, бірақ тағдыр қоспаған. Гүлнар тұрмысқа шығып кеткен, ал Ермек қалаға кетіп қалған. Содан бері көріспеген. «Қалайсың?» деді Ермек. «Жақсы». «Сені танымай қала жаздадың. Сен де өзгеріпсің». Екеуі күліп жіберді, бірақ күлкінің астарында өкініш жатқан еді. Сол күні кешке Гүлнардың көңілі алай-дүлей болды. Жылдар бойы ұмытылған естеліктер қайта тірілгендей. Мектеп ауласы, алғашқы хаттар, алғашқы кездесулер, бәрі көз алдынан өтті. Өзіне өзі ашуланды. Не ойлап жүрін? Бірақ жүрек ақылға бағынбайтын. Келесі аптада олар тағы кездесті. Бұл жолы кездейсоқ емес еді. Ермек өзі күтіп тұрған. «Сен мен сөйлессем бола ма?» «Не туралы?» «Өмір туралы».
Өткен өмір туралы ма? Иә. Екеуі ауыл сыртындағы өзен жағасына барып отырды. Сағаттар бойы сөйлесті. Жылдар бойы айтылмай қалған сөздер айтылды. Күн батар кезде Ермек ауыр күрсінді. Мен үйленбедім. Гүлнар таңырқап барады. Неге? Себебін өзің білесің. Гүлнар көзін төмен салды. Өткенді қозғама. Мен қозғағым келеді. Қажет жоқ. Маған қажет. Ермек алғаш рет оның көзіне тіке қарады. Мен сені ұмытпадым. Гүлнардың жүрегі шымете қалды. Осы сөзді естімегеніне қанша жыл болған. Үйге қайтқанда өзін кінәлі сезінді. Бірақ не үшін екенін түсінбеді. Өйткені ешқандай жаман іс жасаған жоқ, кек сүйірлесті. Соған қарамастан жүрегі мазасыз еді. Бірнеше күннен кейін ол аула сыпырып жүрген. Сол кезде ауылдың кішкентай баласы жүгіріп келді. Апай, не болды? Сізге хат беріп жіберді. Кім? Білмеймін. Бала қалтасынан бүктелген қағаз шығарды. Сосын жүгіріп кетіп қалды. Гүлнардың жүрегі дүрсілдеп кетті. Хатты ашты. Ішінде бірнеше жол ғана жазылған. Гүлнар, мен өмір бойы күтіп келем. Егер қаласаң, қалған өмірімізді бірге өткізейік. Мен сені әлі жақсы көрем. Ермек. Гүлнардың қолы дірілдеп кетті. Ол хатты қайта-қайта оқыды. Көзінен еріксіз жас шықты. Өйткені мұндай сөздерді соңғы рет қашан естігенін ұмытқан еді. Сол түні ұйықтай алмады. Терезенің алдында таң атқанша отырды. Алдында екі жол тұрғандай көрінді. Бірі осы үйдегі бұрынғы өмір. Екіншісі жаңа өмір. Бақыт болуы мүмкін өмір. Келесі күні түсте ол хатты қайта оқымақ болып сандығына барды. Бірақ хат орнында жоқ еді. Алғашында өзі басқа жерге қойдым деп ойлады. Барлық жерді ақтарды. Таба алмады. Сол кезде жүрегі бір жамандықты сезді. Кешке үлкен бөлмеге кіргенде қайын атасы пештің алдында отыр екен. От жанып тұр. Нұрғали үндемей отырды. Сосын баяу ғана қалтасынан әлгі хаттың жартылай күйген бөлігін шығарды. Гүлнардың өңі қашып кетті. Мұны іздеп жүрсің бе? Оның жүрегі тоқтап қалғандай болды. Сіз? Иә. Неге оқыдыңыз? Себебі бұл үйде менен жасырын ештеңе болмайды. Ол менің хатым. Сенің бе? Иә. Нұрғали орнынан баяу отырды. Сен бұл үйдің келінсің. Мен де адаммын. Соны ұмытып бара жатырсың. Мен ештеңе ұмытқан жоқпын. Нұрғали пештің есігін ашты. Сосын хаттың қалған бөлігін жалынға тастады. Қағаз әп-сәтте қара күйеге айналды. Гүлнардың көз алдында соңғы үміті өртеніп жатқандай көрінді. Енді ол адаммен кездеспейсің, деді Нұрғали. Неге? Өйткені мен солай шештім. Сіз менің өмірімді шеше алмайсыз. Шешіп келдің. Жоқ, шештім. Үй ішін ауыр үнсіздік басты. Гүлнардың көзіне жас толды. Бірақ бұл жолы қорыққаннан емес, ашудан еді. Көп жылдан бері алғаш рет оның ішінде қарсылық оянған болатын. Сол түні ол өмірінде бірінші рет бір шешім қабылдады. Егер мүмкіндік туса, ол бұл үйден кетеді. Қандай жағдай болса да кетеді. Ал бірнеше аптадан кейін сол мүмкіндік келеді. Және Гүлнар өміріндегі ең қауіпті қадамға барады. Хат өртенген күннен кейін Гүлнар бұрынғыдай болмады. Жылдар бойы ішіне жинаған өкпе, реніш, шаршау біртіндеп сыртқа шыға бастады. Бұрын үндемей жүре беретін. Енді кейде қайын атасының сөздеріне жауап қайтаратын болды. Нұрғали да оны байқап жүрді. Бірақ ештеңе демейтін. Тек бұрынғыдан да суық қарап қоятын. Бір күні кешке Гүлнар қора жақтан қайтып келе жатқан. Күн батып, ауылды қараңғылық басып қалған. Сол кезде қоршау сыртынан біреу ақырын шақырды. Гүлнар! Дауысты таныды. Ермек. Жүрегі дүрсілдеп кетті. Жан-жағына қарады. Ешкім көрінбейді. Қоршауға жақындады. Неге келдің? Сені көру үшін. Мұнда келме дегенмін ғой. Соңғы рет сөйлесейік. Гүлнар үндемеді. Ермек ауыр күрсінді. Мен ауданға ауысып жатырмын. Қашан? Бір аптадан кейін. Бұл сөз жүрегіне ауыр тиді. Құтты болсын. Құттықтайтын нәрсе емес. Неге? Өйткені мен сенсіз кеткім келмейді. Гүлнар көзін төмен түсірді. Ермек сөзін жалғастырды. Мен сені күте берем деп ойладым. Ермек, бірақ өмір өтіп бара жатыр. Білемін. Сен де бақытты емессің.
Оны қайдан білесің? Көзіңнен көріптігін. Гүлнар жауап бере алмады. Өйткені ол шындық еді. Ермек қоршауға жақынырақ келді. Менімен жүр. Қайда? Қалаға. Ермек, жаңа өмір бастайық. Гүлнардың тынысы тарылды. Осы сөзді ол қанша жылдан бері естуді армандап жүреді. Бірақ айту оңай, істеу қиын. Балалар ше? Олармен бірге кетеміз. Қайынатам ше? Ол сенің өміріңді өмір бойы билей алмайды. Гүлнар үнсіз қалды. Сол түні ол ұйықтай алмады. Таңға дейін ойланды. Өмірінде бірінші рет өзіне сұрақ қойды. Мен не үшін өмір сүріп жүрмін? Өзі үшін бе? Жоқ. Балалары үшін бе? Иә. Қайынатасы үшін бе? Мүмкін. Бірақ дәл қазір ол өзін тірі адам емес, біреудің көлеңкесі сияқты сезінді. 2 күннен кейін Ермек тағы хат жіберді. Бұл жолы бір-ақ сөйлем. Жұма түні сағат 12-де аялдамада күтемін. Гүлнар хатты қайта-қайта оқыды. Сосын жастығының астына жасырып қойды. Күткен жұмада келді. Кеш бойы жүрегі дүрсілдеп шықты. Балалар ұйықтады. Үй іші тынышталды. Сағат 11. 11:30. 12-ге 15 минут қалды. Гүлнар орнынан тұрды. Алдын ала дайындап қойған шағын сөмкесін алды. Ішінде бірнеше киім мен құжаттар ғана бар еді. Үйге соңғы рет көз жүгіртті. Осы үйде 12 жыл өмір сүрген. Қанша қуаныш, қанша көз жасы. Бәрі осында қалған. Ол ақырын сыртқа шықты. Аула қап-қара. Аспанда жұлдыздар жарқырап тұр. Жүрегі кеудесінен шығып кетердей. Есікті жапты. Бірнеше қадам жасады. Сосын тағы бұрылып қарады. Үй терезелерінен әлсіз жарық көрінеді. Қоштасу керек пе еді, деп ойлады. Бірақ кеш еді. Аялдама ауыл шетінде болатын. Жаяу 15 минуттық жер. Гүлнар тез-тез жүріп келеді. Сөмкесін қысып алған. Басына түрлі ойлар келіп жатыр. Шынымен кетіп бара жатырмын ба? Балалар қалай болады? Дұрыс жасап жатырмын ба? Бірақ бір нәрсені анық білді. Егер бүгін кетпесе, енді ешқашан кете алмайды. Аялдама көрінді. Ермек те көрінді. Ол көлігінің жанында тұр екен. Гүлнарды көріп қуанып кетті. Келдің бе? Көздері жарқырап кетті. Гүлнар жауап бермек болған. Бірақ дәл сол сәтте арт жақтан таныс дауыс шықты. Келдің бе? Гүлнардың денесі мұздап кетті. Дауысты бірден таныды. Нұрғали. Баяу бұрылды. Қайын атасы аялдаманың көлеңкесінде тұр екен. Қасында Дәурен мен Марал да бар. Балалары ұйқылы ояу күйде. Гүлнардың аяғы қалтырап кетті. Сіз... Иә, мен. Қайдан білдіңіз? Нұрғали үндемеді. Сол кезде Дәурен басын төмен салды. Гүлнар бәрін түсінді. Балалар айтып қойған. Ермек ашуланып алға шықты. Бұл оның таңдауы. Жоқ, деді Нұрғали. Неге жоқ? Өйткені ол кетпейді. Оны сіз шешпейсіз. Шешемін. Жетеді енді. Ермектің даусы қатты шықты. Бірақ Нұрғалиның жүзінде еш өзгеріс болмады. Сол кезде Марал жылап жіберді. Мама, кетпеші. Дәурен де анасының қолынан ұстап алды. Бізді тастап кетпеші. Гүлнардың жүрегі тіліп түскендей болды. Ол балаларына қарады. Сосын Ермекке қарады. Бір жағында арманы, бір жағында балалары. Таңдау қиын емес еді. Өте ауыр еді. Ермек бәрін түсінді. Ол басын төмен түсірді. Бірнеше секунд үнсіз тұрды. Сосын Гүлнарға қарады. Егер қазір қалсан, дауысы дірілдеп шықты. Бұл соңғы рет болады. Гүлнардың көзінен жас ақты. Кешір. Ермек жымиған болды. Бірақ оның көзіндегі мұңды жасыру мүмкін емес еді. Мен сені бәрібір жақсы көрдім. Ол көлігіне отырды. Қозғалтқыш оталды. Бірнеше секундтан кейін көлік қараңғылыққа сіңіп кетті. Гүлнар соңынан ұзақ қарап тұрды. Бәлкім өміріндегі соңғы рет көріп тұрғанын сезгендей. Үйге қайтар жолда ешкім сөйлеген жоқ. Балалар ғана анасының екі жағынан ұстап алған. Ал Нұрғали үнсіз келе жатты. Үйге жеткенде Гүлнар кенет тоқтады. Сосын өмірінде алғаш рет қайын атасына айқайлады. Неге? Нұрғали бұрылды. Не үшін? Неге мені жібермейсіз? Мен сізге не жамандық жасадым? Қария ұзақ үнсіз қалды. Сосын күтпеген сөз айтты. Бір күні бәрін түсінесің. Қашан? Уақыты келгенде. Сол түні Гүлнар таң атқанша жылады. Ал бірнеше жылдан кейін Нұрғалинің ауыр науқасқа шалдығып, өмір бойы жасырған құпиясын айтуға мәжбүр болатынын ол әлі білмейтін. Қашып кеткен түннен кейін арада 8 жыл өтті. Уақыт тағы да өз деген жасады. Дәурен жігіт болды. Марал бойжетіп қалды.
Ал Гүлнардың шашына ақ кіре бастады. Ерметпен сол кеткеннен кейін бірде бір рет кездеспеді. Алғашқы жылдары ол ауылға келген сайын жолын тосып жүретін. Кейін күтуді қойды. Өмірдің өзі үйретті. Кей армандар орындалмайды. Кей адамдар қайта оралмайды. Нұрғали да қартайып қалған еді. Бұрынғыдай еңселі емес, дауысы да бәсеңдеген, бірақ мінезі өзгермеген. Сол баяғы қаталдық, сол баяғы бұйрық. Тек кейде Гүлнар оның өзіне ұзақ қарап отырғанын байқап қалатын. Бұрын ондай болмайтын. Бірдеңе айтқысы келетіндей көрінетін, бірақ айтпайтын. Күздің бір күні еді. Таңертең Нұрғали қораға шыққан. Бір сағаттан кейін көршілер оны жерден көтеріп алып келді. Беті бозарып кеткен, тынысы ауыр. Гүлнар шошып кетті. Не болды? Құлап қалды. Дәрігер шақырдыңдар ма? Шақырдық. Сол күні кешке ауданнан дәрігер келді. Тексеріп шықты. Сосын Гүлнарды оңаша шақырды. Жағдайы қиын. Қаншалықты? Жүрегі әлсіреген. Жазылып кете ме? Дәрігер жауап бермеді. Сол үнсіздік бәрінен ауыр еді. Сол күннен бастап Нұрғали төсекке таңылды. Бұрынғыдай жүре алмайтын болды. Үйдің бүкіл тірлігі тағы да Гүлнардың мойнына түсті. Бірақ бұл жолы ол шағымданбады. Өйткені алғаш рет қарияны әлсіз күйде көріп тұрған еді. Бір күні кешке балалар сыртқа шығып